Жанна Алешеваның мамандығы мұғалім. Алайда жүктіліп демалысынан кейін ол трамвай көлігінің жүргізушісі болып қызметін мүлдем жаңа салаға ауыстырады. 10 жылдан бері жолаушы тасымалдап келе жатқан Жанна трамвай қалада ең экологиялық таза әрі ыңғайлы көлік дейді. Эти трамвайчики комфортные. Бұл трамвайда өте ыңғайлы функциялық жүйелері бар. Міне өздеріңізде көріп тұрғандай арнайы салқындатқышы бар және қолмен жеңіл жұмыс жасалады. Ал қыстың қара суығында отыратын орындықты жылытуға болады. Былайша айтқанда жұмыс істегенге қолайлы. Ну, на тех трамваях тоже не буду жаловаться, там тоже я работала сколько лет. Қазірде Алматыда 27 трамвай вагондары бар. Олардың 17-сі заманауи функциялармен жабдықталған. Трамвай жүргізушісіне кедергі келтірмеу үшін қоғамдық көлікте электронды валидаторлар орнатылған. Микрофон. Жүргізушінің көңілі басқаға аударылмау үшін бізге кабинаны ашып жолаушылармен сөйлесуге тыйым салынады. Сол себепте мына тұрған батырма микрофонның қызметін атқарады. Онымен вагондағы жолаушылармен байланыс жасауға болады. Вот она, они там нажимают, здесь красный свет загорелся, ты его включаешь, разговариваешь. Уважаемые пассажиры, оплачиваем через валидатор. Кто не знает, валидатор возле второй двери, электронная касса стоит. Проезд 80 тенге, бумажные деньги не принимают. Естеріңізге сала кетсек, Алматы қаласында ең бірінші трамвай 1937 жылы жүргізілді. Онымен қала тұрғындары 3 күн тегін серуендеп, ал қазіргі трамвайлар елімізге 1980 жылдары әкелініп, кейін 2010 жылы қайта жөндеуден өткен болатын. Алғашында 13 бағытта жүретін трамвай жолдары болса, бүгінде олардың саны тек екеу ғана. Олар күніне 12 мыңға жуық адам тасымалдайды.